Сәлем, достар! Сіздермен бірге Smart Қазақ арнасы. Бүгін біз сіздерге Қытайдың лас әрі жеркенішті тағамдарын көрсететін боламыз. Достар, видео басталмастан алдын сіздерге Нысана TV атты арнаны ұсынғым келіп отыр бұл жерде. Қызыққа толы видеолар өте көп, сондықтан сілтеме арқылы өтіп, видеоларын көріп кетеміз. Қытайдың кейбір мейрамханаларында егеу құйрықтан жасалған ас мәзірін көруге болады. Өздеріңіз білетінде егеу құйрықтар өте лас, әрі таза емес жерде жүргендіктен, адам баласына көптеген вирустар тарату мүмкін. Қытайдың кейбір жерлерінде ет, балғын әрі сапалы сақталып қалу үшін оған неше түрлі химиялық заттарды қосады. Және ондай еттердің көпшілігін экспортқа шығарып, шет мемлекеттерге сатады. Барлығы білетінде Қытайдың жер көлемі үлкен, сондықтан басқа қаладан екінші қалаға жеткізу үшін тавардың жақсы сақталғаны маңызды. Солай, балықтардан жағымсыз иіс дереу шығып кетпеу үшін оларға да неше түрлі химиялық заттар қосылады. Ондай балықтарды жеген кезде адамның ағзасы әлсіреп, адамның іші қатты ауырып, іш өтуі байқалады. Дүкендерде неше түрлі жеміс шырындарын алар кезде абай болып алғандарыңыз жөн. Өйткені қазіргі таңда жеміс шырындарының өзіне неше түрлі химиялық заттар қосады. Ондай дәрілер сусынның жарамдық уақытын ұзартып, сусынның әдемі түсі мен қош иістерін сыйлап тұрады. Мына бір тәжірибеге қараңыздар. Видеоға назар салып қарайтын болсақ, бір стакан жеміс шырынының ішіне құрғақ салфетка мен сусындағы барлық бояғыштарды салфеткаға сіңдіріп алады. Қазіргі таңда Қытай мемлекетінде табиғи заттардың тапшылығынан заттардың дерлік 80% қолдан жасап шығарылады. Бұл видеоға қарасаңыздар, жұмыртқаны да қолдан жасап жатыр. Ол үшін 1-2 арнайы сұйықтық пен бояғыштар ғана қажет. Жалған бал. Ондай балдар тек Қытай мемлекетіне ғана емес, сонымен қатар өзіміздің мемлекетімізде де жасалады. Бар болғаны, дүкендердің бағында сатылып тұрған қантты 1-2 сағатқа қайнатып, оны қоюландырады. Сосын ол анық балға ұқсас болу үшін бірнеше бояғыш заттарды қосады. Балдың табиғи екендігін білу үшін тырнағыңызға бір тамшы балды тамызыңыз. Егер бал төмен қарай ағып кететін болса, ол бал табиғи емес. Балдың табиғи екендігін тағы бір тексерудің амалы. Іші суға толы ыдыстың ішіне 1-2 ас қасық балды салып араластырсаңыз, табиғи бал сумен мүлдем араласпайды. Ал жалған бал болса, сумен араласып кетеді. Достар, осы видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып арнаға жазылыңыздар. Сіздермен бірге Smart Қазақ арнасы. Келесі видеода кездескенше.